Бір кейде бір өзімнің бір ебедейсіздігімді байқаймын да. Мына курткамды шешіп тастағанмын ғой негізі. Сөйтіп киейін деп, мынаны мынандай нәрсенің үстіне бүйтіп қойғанмын. И сөйтіп киініп жатыр едім, жел келді да, құлатып, мынаның барлығын ақтарып тастады. Бірақ, Аллаға шүкір, сынған жоқ ештеңке. Бірақ кішкене флакондардың сырттары сырылып сырылып қалды. Ештеңе етпейтін шығар деп тұрмын енді. Енді бір ебедейсіздік болып тұр ғой. Сөйтіп өзімді өзім кінәлап келе жатырмын. Бауырымыз екеуміз өзіміз доставка жасап жүрік. Міне, айттым ғой, Бішкектен заказ берген кісілер, өзіміз жасап береміз доставканы деп. Міне, мына дәу ит дейді, чоң ит. Шығып келе жатыр. Не, ит шығып келе жатыр ма, не десең? Қанша айтамын, итті айналмай ақ қойыңызшы деп. Постоянно келген сайын осылай. Отур, отур. Ол диетаның барлығы қалды, болды. Отур. Ертең жалғастырамыз. Бияка даярла. Ошол жака жылдырып Жоқ, берем. наоборот, алдында отырған жақсы ғой деймін. Алдына. Сөйлесіп па? Бізде плюс 10 килограмм, құтты болсын. Фобиямыз болып отқан негізі беш, именно бешбармақ болмай қалса деп, именно диета ұстап жүрген кезде. Жарайды, мен өйткені 2 күннен бері спарринг болды, оның алдында ерте тұрып, тұрып жүрген кездер болды. Мынау енді соған бір не болды ғой андай. Жүк жеш керек. Иә, мә, не жеп, не қойғанымызды түсінбей қалдық, тойып қалдық. Екеуміз далаға барып екі үш рет жүріп қайттық. Ән, мә, Айда ежем бір құда күткендей күтіп алды, қарасаң, дастарханды. Чоң рахмат. Мен келген сайын, мен бірінші рет емес, үшінші рет келіп отырмын, иә, шатаспасам. Үш рет келдім, үш ретте де осындай ғой. Мә, мынау кеше Айда ежемнің ұтып алған телефоны, өзіне әкеліп өзім беріп жатырмын. Ал мынау екі парфюм алған болатын, екі билет салынған. Сол екі билеттің біреусі шықты. Мінекей, ND парфюм, біреуі мужской, біреуі женский, біреуі жолдасына, біреуі өзіне. Өзім жеткізіп беріп, қонақ болып отырмын. Чоң рахмат, Алла разы болсын сізге. Рахмат. Саудаңа береке, Рахмет көп үлкен. ийгиликтерди жарата бер. Кучактап коеюн. Рахмет. Чоң рахмат, Алла разы болсын. Рахмат. Осылай тағы да алдында шапан беріп еді. Мен бір тағы тағы да бір нәрсе дайындап қойған ғой еше. Эми Ойбой. Вообще эми түшүрбөй кийесиң, макулбу? Мынау не, эже, астымен ба, не? Мынау для тренировки ма, не? Да. Пробежкаға шыққан кезде. Ой. Жаң Алматыда, Алматыда эме жаң көп жайт го. А, Мен бунун размерин билем да. Көп. А сіз біліп тұрмайсыз ба разве? Мен бир алып. Спортивный екен, иә. Жок. Асты үстімен спортивка болды. Мынау мынамен стильный осындай рубашка болды. В общем, мына ішінен ақ футболканы киіп аласың да, жеңді осылай қайып қойып жүре бересің. Мынау деген. Чоң рахмат, эже, Алла разы болсын.